Сәлеметсіздер ме? Алматы мемлекеттік политехникалық колледжінің арнайы пән оқытушысы Оразымбетова Айнұр Сиденовна. Ақырын жүріп анықпас, еңбегін кетпес далаға, ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға, деп абай айтқандай, ұстаздық жол, ұлы жол. 21-ші ғасыр – білімділер ғасыры. 21-ші ғасыр – идеялар мен ақпараттардың технологиялық бәсекелестерінің ғасыры. Сондықтан да біз ой өрісі кең, зерделі, жан-жақты дамыған білім алушыларды тәрбиелеу керек екенін естен шығармауымыз қажет. Менің сабақ берудегі мақсатым – білім алушылардың белсенділігін арттыру, әр студенттің мүмкіндіктерін, қабілетін, оқу зердесін анықтау, командалық рухты көтеру, рольдік ойындар арқылы білім алушыларды болашақ кәсіпкерлікке баулу. Үй тапсырмасын интеллектуалды ойын полиглот арқылы сұралды. Бұл интеллектуалды ойынның ерекшелігі білім алушылардың ой зердесін анықтап, шапшаңдыққа, тез шешім және нақты қабылдауға зор мүмкіндік туғызады. Жаңа сабағымыздың тақырыбы тауар-тауардың классификациясын анықтау. Жаңа сабақты үш тұғырлы тілді дамыту барысында кілел әдісін қолдандым. Білім алушылар үш топ бойынша бірінші топ ана тілінде, екінші топ орыс тілінде, үшінші топ ағылшын тілінде қорғады. Сонымен қатар аквариум әдісі, бір минут, алға түсу, және де барлық әдіс тәсілдерді, сонымен қатар ойын технологияларын, ақпараттық технологияларды қолдану арқылы жаңа сабақты өз мәресіне жетті. Жаңа сабақ барысында студенттер ізденіп, зерделеп, нақтылап, тапсырманы барлығын тиянақты орындады. 15 минуттық бейне сабақта барлық әдіс тәсілдерді нақты, тиянақты орындау барысында Алматы қаласы өрлеу, біліктілікті арттыру, ұлтты орталығы, кәсіби даму институты ұйымдастырған педагогикалық идеялар панорамасы байқауынан бірінші орын елендім. Бұл қуаныш мен үшін, менің колледжім үшін зор мақтаныш. Осындай биік дәрежеге жетуіме колледж басшысы Медет Әсетұлына және колледж ұжымына алғысым шексіз. Сөзімді қорытындылай келе, президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының ұлағатты ұрпақ тәрбиелеу жолында аса күрделі де жауапты іс екенін естен шығармау жолында өз жауапкершілігімді ала отырып, студенттерімнің білімде де білікті IT технологиясын терең меңгеруіне, ізденуімді үнемі тоқтатпастан өз үлесімді қосамын. Назарларыңызға рахмет.